Қазақстанда бір тәулікте 610 адамнан коронавирус табылды. Шығыс Қазақстан облысында ауру жұқтырғандар көбейіп барады. Бір күнде бұл өңірде 254 адам қауіпті вирусты жұқтырған. Павлодар мен Қостанай облыстарында 60-тан көп. Батыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстарында 40-тан астам адам жағдай тіркеліп отыр. Нұр-Сұлтан қаласында 29 адамнан вирус анықталды. Алматы қаласында 26, ал өзге өңірлерде жұқтыру деректері 20-дан төмен. Қазақстан бойынша өткен тәулікте коронавирустан 175 адам емделіп шықты. Ал пневмонияға келер болсақ, өткен тәулікте бұл індетке 46 адам шалдыққан. 44 адам бұл аурудан айықты.